Ілияс Жансүгіров, құлагер, поэма, аудиокітап, жалғасы. Сәйгүлік мыңнан озған, өңкей самлап, қырғындап, қайтар жерге жетті шаңдап, айдаушы тырнақатар тегіс тізіп, қайтуға ыңғайланды айдалған ат. Қаз қатар 1300 ат жайды қанат, балалар бір-біріне алақ-алақ, ал қайт деп қашан қолын сілтейді деп, бар бала айдаушыға тұрды қарап. Ат қайтты әлденеше 10 шақырымнан, көп атты қайырмады жақын бұдан, жөнелді түтіндетіп 1300 ат, шаң кетті көкке шапшып сапырылған. Арыста ағалаған нелер саңлақ, қашаннан қатып сенген бәйгеге арнап, ұрандап бәйге шапқан бала халқы, күңрентіп жердің жүзін кетті шаңдап. Шаңы бұлт, екпіні жел, аттар қаңбақ, балалар ұран салып безді зарлап, шапқанат салған ұран күңренді арқа, у-да шу, ұлан азар болды жан-жақ. Күңрентті, ойды қырды өңшең күліп, арқаны дүбірлетті дүбір қылып, көшіріп жерді көкті келеді аттар, керілген кең даланы бүліндіріп. Жер бетін қағып ұшқан құстай шүйгіп, адақтап барған сайын шықты жүйріп, төртеудің 1300-ден мойны озып, құлагер келе жатты тістеп құйрық. Артында төртеуінің 1000 ат қалды, балалар барған сайын шулап қалды, жер шіркін барған сайын бауырын жазып, шаң шіркін барған сайын будақталды. Шаң көкке өртенгендей шумақталды, ат терге шомылғандай судақтарды, күн шілгер, адам айуан судан кеуіп, түтігіп талай аттар құлап қалды. Құдықтан, жер ошақтан қазақ қазған, жұлдыздай жалт етеді жүйрік жазған, шынайы жел жүйріктер қырға біткен, деген сөз былшыл біздің жылқын азған. 4 тұлпар соқты желдей 1000-нан озған, жетсең ал деген есеп мұнша созған, армансыз болсын аттар деп әңгірлеп, қазақтар қоюшы мед құрты қозған. Жарысты өңшең тұяқ жолды сойып, 4 кетпен келе жатыр дабылды ойып, 4 тұлпар шаңын бөліп ұзай салды, жолшыбай аттың бәрін қырып жойып. Үстінде құлагердің бала қандай бала, Тастабек баяндамай оны шала, Ақанның елден келген бір жолдасы, кетелік оны да айта осы арада. Бұл өзі елдегі бір жетім бала, Ақанға бауыр басқан өкіл бала, көзіндей құлагердің күтеді Ақан, бейбаққа Ақан сері секілді ана. Бұл кезде жетімдер көп қақтығатын, мынаны Ақан сүйіп жақтыратын, асырап аш-жалаңаш қалдырмастан, біреуге еліндегі бақтыратын. Бәйгеге қосар болса Ақан атын, мінгізіп бұл баланы апаратын, тақымы жетімектің құтты болып, құлагер қосқан сайын бәйге алатын. Құланың біліп алған бала сырын, серінің келтірмейтін және ашуын, қалың ел аспан жердің арасында Ақан деп білетін ол жанашырын. Ақан да әкесіндей баласының, жоқтығын жоқтатпаған анасының, қорғайтын ол өмірде ұшақ затты, құласын, баласын көз қарашығын. Сонымен Ерейменге 4 ат кетті, 4 бала барған сайын ұзап кетті, қара үзіп қала берді өзге бала, қалғанды қорлық теуіп ұзап кетті. Жүйріктей жүндей сабап жолды түтсін, ат солай бара берсін, бұл сөз бітсін, келейік көмбедегі көпке тағы, сарылып кеткен атты қанша күтсін. Айғай шаң аттан шыққан көкке кетсін, екпіні жел соққандай дүрілдетсін, жел жүйрік сарыарқаны домбыра ғып, 4 тұлпар тұяғымен жерді шертсін. Айнадай мөлдіреген қусақ көлі, осы еді Ерейменде жердің сөлі, ел жайлап, мал жайылып, думан болған, жайдырған жасыл кілем жұмақ жері. Төбесі осы көлдің биік жері, қусақтың мөлдіреді көкше көлі, бәйгесі балуанның тарқағанда, асықты атты тосып астың елі. Айдалған астың аты, алыс жерге, болар ма қыз қашқанды жақын дерге, шықты шаң көз ұшында ақ шүйке боп, құлдырап ат ойысты қусақ көлге. Кім жетсін тау бауырынан соққан желге, дәл сондай аңқыт аттар жазық жерде, тау төсін дүсірлетіп, дүбірлетіп, таласты осы 4 ат Ерейменге.
жанына еліміздің жылқы жаққан, жылқыға жетпеген көз жаутаң қаққан, мінсең ат, ішсең қымыз, жесең қазы, қашаннан қазақ халқы жылқы баққан. Атта артық көрген елміз мінген тақтан, қызғақ біздің бәйге қырда шапқан, шыдар ма қазақ жаны ұшып кетпей, аттарға шаң шығарып келе жатқан. Ұзақ жол, талай қырқа, талай қабат, тауысып шыққан жоқ па келе жатқан ат. Қайта ма қыз қашқаннан шауып жылқы, жетпесе тегі бұған ұшып қанат. Қадалып шыққан шаңға үңілді көз, өзара дуылдасқан басылды сөз. Кімде-кім атқа мінсе жазалы деп, жарылтты және берді үңірек ояз. Жарқырап жатыр қусақ көлі сайрап, жасқайың жағасында желмен ойнап, шаң қылаң көз ұшында берген кезде, қобырай бастады жұрт көзі жайнап. Қиды ояз тыныштал деп қатты айғайлап, қазақты қауызбайдап, жіпсіз байлап, қусақтың кер жоласқан кезеңіне қылт етіп келе жатқан ат шықты қайнап. Бұрқ етті кезең асып шұбалған шаң, қобалжып қозды құрты астағы жан, ойысты 3-4 қара үздік создық, алдыңға бірі қылаң, бірі баран. Көргенде көз ұшында келе жатқан, қараны қояма көз күн-түн баққан, жасаурап ек көзі тұра алмады, құласын құлдыраған танып ахан. Созылды осы 4 ат көл айнала, алдына 2 ат шықты жеке дара, өтетін ат қылт етіп жылан дөзек, су жоқ, күтасы көп жырақана. Күткен көп, қайтқан аттан көрсе қара, жынданбай жанды қазақ тұралама, деп тұрып тоқта, тоқта, шаппа, шаппа, топалаң болмаушымет ара-бара. Сорғалап сол өзекке ат тағылап, жоғалды жұрт көзінен келе жатқан ат. Өзектен үздік түйдік 3 ат шықты, алдында қылт еткендей болды бір ат. Елде жоқ осы кезде ұшар қанат, қайтсынау қазақ көңіл құмырланат. Ақанның не болғанын білгеміз жоқ, алдыңға баранданбай қылаңданат. Жұрт көрді ат 3-ақ бірі қалды, баран жоқ бағанағы деп шулады. Тырмысқан төске таман 3 желді аяқ, дегенше әне-міне келіп қалды. Көк тұйғын келе жатқан екен алды, жануар қанат қағып өрге салды, талассыз керешеден кемел өтіп, қайқайып қарақшыға кете барды. Алтайдың қос қанаты асы бар уақ, көк аты Батыраштың келді заулап, дауысы баласының азар шығып, шырылдап өте шықты бегайдарлап. Аяғы бұраң қағып отамаймақ, айтпақтың күрең өтті төле байлап, шормандап кәр шор аяқ бурыл өтті, лабыр қозып кетті жұрт айқайлап. Ел шіркін бұлаттарды қанша күтті, ат қайтты алып бар қызық бар үмітті, жүгірді аттарына қаптап жаяу, енді ұстау осыларды қылмыс тіпті. Ұрандап 1300-ден 3 өтті, қара жоқ өзгесінен қайда кетті, аспан шу жердің бетін шаңып бұрап, біреуді біреу тіпті білмей кетті. Қысылған бағанадан қысталаң боп, тәртібін Ояздың ел ұстаған жоқ, алуға атын әркім жолдан іздеп, жарысып ат алдынан ұшпаған жоқ. Тек құла астың алдын шайқаған жоқ, бәйге алып жиыны жарып жайқаған жоқ, айырылып ақаннан да қалдық міне, кеткенін қалай қарай байқаған жоқ. Біз енді айналмаймыз астағы елге, аты кеп әңгір қағып жүргендерге, бей оқас кәр Оязға түкіреміз, жатқанда сері түсіп сергелденге. Шапқан ел жетті қаптап қусақ көлге, әлгөзек ат көрінбей кеткен жерге, алдыңға барам болмай қылаң болып, айталық не болғанын құлагерге. Ызғытып ат келе жатты көл айнала, ат күткен көлбедегі көрді қара, жібермей құлагерді тізгінде жеп, кезеңнен ойысқанша келді бала. Сырдесте сер атына шапқан бала, бәйгені шапқан сайын қапқан бала, құланың құлағында ойнап өскен, серге сенімді боп жаққан бала. Шаң қауып желді жұтып шөлер кеген, қаңсытып құрғап таңдай күнде жеген, қалжырап келе жатты үні бітіп, ат қағып шөлмеңдетіп шабу жеңген. Көргенде көп кісіні ерейменнен, орғытып айналғанда қусақ көлден, қалықтап қобылардан құстай ұшып, асқанда бұлдырықтай бесіп белден.
Құлагер жеткізсін бе жекпе-жекке, келеді басын тартып қорқып текке. Көк атты қағып соғып омырауымен, ағындап келіп түсті көкөзекке. Қара жоп мыңдаған ат қалды артта, өзге аттар әлдеқайда бұл мезетте. Құланың басын қоя бермек еді, кезікті бір тосқауыл осы өзекте. Қусақтың осы қылта мойнында, аттардың шау көтер жолы мұнда. Кек кернеп жасырынып тұрды біреу, бір жаман осы өзекте ой қылуға. Айбалта ырғай сапты қойнында, сол еді мылтығы да сойылы да. Алтайдың ақылынан ашуы көп, арғынның ес болмайды дойырында. Ақ мылтық ұшқыр бозат бар астында, жау тұрды жасырынып жар астында. Жол үсті тасқа біткен қарағанның, әлгі тұр атты күтіп дәл астында. Мінгені боз, кигені қара үстінде, құлагер тізгіндеген бала үстінде. Мылтықтың аузына ұшқан құстай, ағызып жетті жаудың дәл үстіне. Көрінді ат келе жатыр көк ат алда, қамшылап шырылдайды бала зорға. Төбелеп басқа көзге тұйғын келет, шайқалып шарқаяқтап түсті жарға. Сияқты көкті соғып құлаларға, тосқауыл мұны көрген тұралар ма? Көмбеге көрнім жер қалған кезде, құла алса қорлық қатты мұнан бар ма? Кетіпті тер шүмектеп көкті жауып, құлагер құйысқандас қылды қауып. Терлемей қабағыда құлагердің, келеді іркіп бала еркін шауып. Көк атты омыраулайды құлап қуып, жендетті ұзап кетті ашу буып. Қанталап екі көзі көрмей кетті, қан мұздап сала берді бойы суып. Осы өзек ақан айтқан мөлшерлі өзек, кел деген осы араға тізгін тежеп. Қайқайып осы өзектен өткеннен соң, ұрандап қоя бермек бала безеп. Қамшылап екі жаққа алма кезек, баласы көк тұйғынның қақты безек. Көк атты осы арада артқа тастап, жөнелер құлагерге осы кезек. Нән жуан, менмен кеуде намыс ері, суық қол батыраштың жібергені. Жалт етті жайдың оты жүрегінен, кек қайнап мұз құйылып жүре берді. Жаудырды көңіліне аспан селді, көк дауыл соқты шайқап қусақ көлді. Мергеннің бір маралға көзі түсіп, секірген бір киікті қасқыр көрді. Басынан еременнің соқты боран, түйілді қара бұлттай қара қыран. От болып екі көзі көрмей кетті, жауды сел қарма қанба қабағынан. Қылуға қауіп қатер баламынан, аман ғой ақ көңілдің арамынан. Бөріні бөрік астынан білмей қалды, ойнақтап өте берді жау алдынан. Суық қол оқтан шұқыр тастан қатты, ол өткір аспаханның көк болаты. Қызғаншақ қиқар кесел ұрыншақ өр, қаскүнем қара көңіл жаман таты. Тұрғаны тығырықта бұл жердің шаты, ақ мылтық астындағы ақбоз аты. Ұрымтал жерден оқтай ұмтылғанда, балада білмей қалып болды қапы. Құдай-ай бері көр деп ұмтылды, ұйтқып кеп соқты өкпеден жел сықылды. Қыспақ жол жыландының жырасында, қақтығып бір-біріне атты қылды. Сап етіп бердеңкедей кеп ұрынды, бере бер балам бері шылбырыңды. Жанасып құлагерге қылғанында, сақ етіп айбалтасы құлан ұрды. Шапшып қан шекесінен шыр айналды, сылқ етіп құлагер ат құлап қалды. Білген жоқ не болғанын, ес қалған жоқ, тек бала жерге доптай домаланды. Құлагер шапшытқанда көкке қанды, тек бала шыр-шыр етіп аттан салды. Жоқ болды ақбоз атты қара киім, тұйғын көк шыға шауып кете барды. Қорқырап құлагер ат жатыр құлап, шүмектеп шекесінен қан бұрқырап. Шіреніп төрт аяқты танау қағып, ыңқылдап өліп барад ат қырқырап. Аттандап өткен жанға қолын бұлғап, баласы құлагердің жүр шырқырап. Қалың шаң қаптай шапқан қара құрық, балаға бұрылмайды ешкім бірақ. Десеңдер қайда қандай қыран құсты, ол тастап аста тұрған жиылысты. Болғанын бір сұмдықтың іші сезіп, қылаңат қылт еткен дақ бермен ұшты. Көргенде ол мынадай сұмдық істі, үстіне құлагердің құлап түсті. Білмеді не болғанын айрылды естен, аймалап құлагердің басын құшты.
келер деп үміт қылып алдыменен, аты бұл алып келген алыс жерден, жат елде жалғыз өзі сүйген аты, серінің санасалық халіменен. Құлагер қорқырайды қаныменен, ақанда шырқырайды жаныменен, егіліп төгіледі ақан сері, зарлаған құлагердің әніменен. Не болдай бай-бай саған құлагерім, суалдың сорлы еңнің бұлағы едің, тірегі көңілімнің бәйтерегім, бұл жерге қалайынша құлап едің. Бай-бай-ай, бай-бай-ай-ай, бай-бай, бай-бай, құлагерім, шыныңмен кеткенің бе құлагерім, қасымда қасынсып тұрар едің, баспа-бас қызға бермес жануарым, басылар өлгенімше қайтып шерің. Құлагер, айналайын арғымағым, осы еді өлмегенде шабар шағың, құтсыз көл жыландының жырасында, құшақтап қанды басың, зар жыладым. Құлагер, жаз жайладым, қыс жайладым, артына қыз дауылдың көп байладым, жеріңе қамшы тимес пышақ тиіп, құшақтап қу басыңды ойбайладым. Құлагер, айналайын жүлдалғаным, басындай арқарлының күн шалғаным, барғанда ақыретке пырағым бол, қызығын көре алмадым бұл жалғанның. Құлагер, құлыныңнан маған біттің, төрт бөліп түн ұйқымды баптап күттім, жылқыны қылқұйрықты елде көргір, қандай жан шекесінен қағып өттің. Құлагер, қолды өсірген құлыным-ай, ішінде омыртқамның жұлыным-ай, жын бекен, сайтан бекен, қаза болғыр, қанды қол қастықпенен ұруын-ай. Құлагер, құлыныңнан керімедің, нағашым сұрағанда беріп едің, аттарды ерейменнен айдағанда, оқты көз у құйылғыр көріп едің. Осылай ақан зарлап жылап жатты, қайтсын өл жыламасқа жанға батты, күйінді ол күңіреніп құлагерге, айрылды ол аттан жақсы, достан тәтті, аспанда күн күйігіп күйді қатты, өкіріп жел мен жерде жылап жатты, ереймен бұлақтары көлге жылап, сергек көл күрсініп көңіл айтты. Жарлының жалғыз өлсе жанын ұрар, дәл сондай жақсатына ақан жылар, жел жылап көл күрсініп жатқаны не, таудағы ой бауырымдар неге сулар, ой мен қыр, орман тоғай неге шулар, аң мен құс күйініп жүр нешін бұлар, арқаның аяулаты өлгеніне, аспан жер аза тартып тұрған шығар. Жалпылдап жапырағымен сергелдеңде, селкілдеп қайыңдар да тұрды желде, егіліп қара тастар қайыршақ боп, жылаған бұлақтармен кетті көлге. Не берсін жат жалғызға аз кедейге, тіксе де оларға емес асқа бәйге, жұмсарды құлагермен ақандай ап, дұспанның бауырынан таста кейде. Қояндар қайғырысты кеуегінде, көбелек күйіп ұшты бірден бірге, қуанды түлкі қарсақ қырда қасқыр, жылқы жоқ соғатын деп құдан өңге. Жолыққан аяулапқа ардақтерге, неткен жан шыдай алар мұндай шерге, қашаннан қаяу көңіл сері ханға, қайғырған сияқтанды көк пен жерде. Деген сөз, әншейін сөз жан жылады, аяса адам неге қаңғылады, осыған жылау түгіл қуанған бар, көретін оңай олжа өлген малда. Күңрентіп дауысымен көк пен жерді, емрентіп жылаумен ерейменді, еңретіп ыңқылымен арқа желін, толқытып көз жасынан қусақ көлді, қандатып қарсы алдында құлагерді, қоймастан ақан атқа жылай берді, жыласын сөйлеп қалсын соңғы сөзін, қылалық біз әңгіме құлай келді.